Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Жансая. Бүгін біз осындай өте керемет шайға орехтан пирог жасайтын боламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, дәмі тіл үйреді. Менің арнамда осындай түрлі рецептер табасыздар. Біле болмас үшін подписаться кнопкасын басып қойыңыздар. Барлық описанияда жазылып тұр, барлық ингредиенттер. Пирогты жасау үшін ең алдымен біз ұнымызға қантымызды, разрыхителімізді және де салқын сары майымызды қосып, түйіршіктер пайда болғанша жақсылап тұрып билеп аламыз. Кейін бір жұмыртқамызды қосып, бір келкі қамыр пайда болғанша илеп аламыз. Және де оны салафанға салып, жарты сағатқа холодильникке қойып қоясыздар. Салмасын дайындасақ, яғни біз меренга дайындаймыз. Меренгаға қантымызды, яғни жұмыртқаның ағына қантымызды бір келкі қоса отырып, әбден жақсылап тұрып айналдырып аласыздар. Яғни төңкерген кезде ағып кетпейтін, бір орында формасын ұстап тұратын меренга дайындап аласыздар. Осы видеодағыдай меренга дайын болу қажет. Енді осыны біз пирогымызға саламыз. Жаңағы қамырымызды біз формалап аламыз осындай қылып, және де үстіне туралған орехымызды саламыз, және де орехтың үстіне осылай меренгамызды құйып шығасыздар барлығын. Барлығын құйып алғаннан кейін 180 градуста 40-45 минут пісіресіздер. Керемет, өте дәмді, өте ерекше пирогымыз шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын. Сіздермен болған Жансая.